бизнес әлемінде жалпы көш басшы деген кім? Келешекті көре алатын адам, қалыптастыратын адам, артынан адамдарды ерте алатын адам, ертіп жүре алатын адам, жол көрсете алатын адам. Көшбасшы қоғамды өзгертпейді, өзінің келешегін қалыптастырады, мынандай болу керек деп. Мына лидер дегеніміз ол человек, который управляет повесткой дня. Сол күшті қаяқтан алдыңыз? Күш жайдан жай келмейді, ол бірінші адамның көзқарасынан. Маған ұнасын ұнамасын, бір пайданы, бір өсуін көздеп, инвесторлық көзқарасына қарап, бір көп пайдалық білді дедіңіз. Ол бизнестің ешқандай кемістіктерін көрмейді, тек қана жақсы жағын ғана көріп отырады. Және оның барлық назары, фокусы сол өзінің бизнесінде. Ассалому алейкум, Марат ағайын, қайырлы күн, құрметті достар. Атақты Қытайдың ұлы ойшылы Конфуций айтқан екен. Бір дана адаммен болған әңгіме ол 100 немесе 1000 кітапты оққанмен тең деп. Енді достар, өздеріңіз білесіздер, біз көшбасшылық құпиясы бағдарламасында айтары бар, тәжірибесі бар. Ұлы болмаса да ұлы тұлғалардың деңгейіндегі азаматшылармен сұхбат жүргізіп отырмыз. Бүгін бізде сұхбатта бизнесте тәжірибесі өте мол, өмірде көргені мол, ойға түйгені, көңілге түйгені өте мол. Біздің қазақ елінің бір жарық жұлдызы деп айтсам да болатын шығар. Өйткені неге жарық жұлдызға теңеп отырмын? Біз жұлдыз десе болды, сіздер мен біздер бір өнер адамдары мен әншілерді көріп кетеміз. А жұлдыз деген ол баяғыда компас жоқ кезде ол жол нұсқаушы, жолды көрсетуші рөлді атқарғанда. Сондықтан бүгінгі қазақ бизнесінің жол нұсқаушысы, қазақ бизнесінің жұлдызы бүгін бізде қонақта, өздеріңіз білетін, ел білетін Марғұлан аға. Аға, бүгінгі уақыт тапшы заманда бір алтындай уақытыңызды ініміз деп, бауырымыз деп, елдің ертеңі деп бізге бөліп бергеніңізге көп-көп рахмет, осындай бір қасиетті Рамазан айында. Енді аға, біздің бағдарламаның аты көшбасшылық құпиясы. Орысша енді айтамыз секрет лидерсіз ба деймін. Жалпы енді сіз бизнес әлемінің тұлғасысыз. Бизнес әлемінде жалпы көшбасшы деген кім? Егер де бір сөйлеммен айтсақ. Енді ол бір сөйлемде айтуға қиынырақ болатын нәрсе шығар. Жалпы көшбасшы ол тек қана бизнес әлемінде болатын нәрсе емес, ол жалпы барлық жерде ол көшбасшының қасиеттері бір. Ол саясатта болсын, бизнесте болсын, басқа салада болсын. Көшбасшының ең бірінші қасиеті ол көрегендік, ол келешекті көре алатын адам. Келешектің қандай болатын, олына біздің әлемнің дүниенің ішкі заңдылықтарын білетін адам. Сол заңдылықты қолдана отырып келешекті көре алатын адам. Ол бір қасиет. Екінші қасиет, ол тек қана келешекті көре алатын емес, ол келешекті өзгерте алатын адам, қалыптастыратын адам. Өйткені тек қана келешекті көрсеңіздер, егер келешек өзіңізге ұнамаса, сіз оны өзіңіз қалыптастыруыңыз керек, оны өзгертуіңіз керек. Сондықтан ол көшбасшының екінші қасиеті ол келешекті көре отыра, сол келешекті өзі қалыптастырады. Үшінші қасиеті ол адам артынан адамдарды ерте алатын адам, ертіп жүре алатын адам, жол көрсете алатын адам. Ол үшін оның тұлғасында көптеген адами қасиеттері тән болу керек оның өзінде. Сондықтан көшбасшы деген осы үш нәрседен тұрады. Келешекті көру, келешекті қалыптастыру, артынан ерген адамдарды жетелеу, сол келешекке өзі көріп, соларға көрсетіп, көрсеткен келешекке жетелеу. Тамаша аға. Қазір айтып қалғаныңыз аға, көшбасшының міндеті қоғамды өзгерту деп. Ол көшбасшы қоғамды өзгертпейді. Көшбасшы ол келешекті
көреді. Мына дүниенің, осы дүниенің ішкі заңдылықтарын білгеннен кейін, ол қандай келешек болатынын, келесі қадам қандай қоғам, қандай жағдайға келетінін көреді. Көреді де, сосын ол келешекпен келіспейді. Болашақпен келіспегеннен кейін өзінің келешегін қалыптастырады. Мынандай болу керек деп. Сосын сол образды басқа адамдарға жеткізеді. Мына біздің келешегіміз мынандай емес. Егер біз мынаны істесек, біздің келешегіміз мынандай болады деп түсіндіреді. Екінші жол дұрыс емес, а жол дұрыс. Екінші, егер біз мынаны істесек, біздің келешегіміз мынандай болады. Біздің келешегіміз мынандай болу керек деп сол образды өзінің артына жүрген адамдарға көрсетіп, соған сендіріп, сол келешекке ынталандыру керек адамдарды. Сондықтан ол адам ол тек қана келешекті көретін емес, келешекті бұрып өзгертетін адам. Сондай қасиеті бар адам. Бірақ аға, ол көшбасшының сол көзқарасына сөйтіп қоғам келіспеуі мүмкін ғой. Жоқ, ол онда ол көшбасшы емес. Өйткені қандай жағдайда қоғам келіспейді? Өйткені оның көрген келешегі қоғамның көріп жатқан келешегімен келіспесе, қоғам оған сенбейді. Мысалы, көшбасшы былай айтса, біз мынаны істесек, мынандай жағдай болады деп бір фантастикалық жағдайда айтатын болса, онда қоғамда ақымақ емес қой, көреді де, мына айтады, мына адам өзі келешекті көре алмайды екен, мына айтып жатқаны далбаса деп. Ал егер шынайы мына дүниенің ішкі заңдылығын біліп, келешекті көрсетіп отырса, және де сол қалай, ол неге сол келешек осындай болатынын түсіндіріп берсе, онда ол артынан ерген қоғамды сендіре алады. Сендіре алғаннан кейін сосын ол тек қана келешекті көрсетпей, амалын қандай амал жасау керек екенін түсіндіріп береді. Сонда қоғам сенгеннен кейін, басқа келешекті таңдағаннан кейін қоғам өзі өзгереді. Өзі өзгереді. Ол мәселе мақсат қоғам өзгертуде емес, мақсат қоғамның келешегін өзгерту арқылы қоғамды өзгертесің. Яғни белгілі бір, енді орысша видение дейміз ғой. Видение, оны былай айтатын болсақ, мына лидер дегеніміз ол человек, который управляет повесткой дня. Күн тақырыбын өзгертетін адам. Және қалыптастыратын. Қалыптастыратын адам. Жақсы аға. Ал сондай ұлы істерді істеу үшін, қоғамның көзқарасын қалыптастыру үшін, жалпы қоғамға дұрыс келешекті көрсете алу үшін, сол келешек үшін, талпыну үшін лидерге үлкен күш керек. Сізде өзінше бір жоғары деңгейде өзіңіздің тараптан осы Қазақстанның бір азамат есебінде жалпы жастарды, жалпы халықты бір дұрыс өмірге шақырып жүрсіз. А оның енді сіздің тәжірибеңізді білсек, өміріңіз оқысақ, қаншама қиындықтан өткіздіңіз сол үшін, күрестіңіз. Бір үлкен-үлкен ұлы қиындықтар өткіздіңіз басыңыздан. Енді сол қиындықтарды өткеруге, сол арманға, сол бір мақсатқа талпынуға бір лидердің күші дейміз ғой, сол күшті қаяқтан алдыңыз? Ол оның бәрі ол күш жайдан жай келмейді. Ол бірінші адамның көзқарасынан. Мына көшбасшының бір қасиеті ол мына қоғамды сөз арқылы емес, өзінің өнегесі арқылы өзгертеді. Үлгі болу арқылы. Сонда артынан ерген адамдардың бәрі мына көшбасшыға қарайды да, соны өзінің бойын үзейді. Мынандай болу керек екен, мынандай қарапайым болу керек екен, мынандай шынайы болу керек деп, сондай білімді болу керек деп, сөйтіп адам қоғам сол көшбасшыға қарап өзінің бойын түзейді. Сондықтан бұл жерде бір маңызды нәрсенің бірі ол үлгі мен өнеге арқылы. Екінші, мына күш қайдан келеді? Ол адамның өзінің көзқарасынан. Егер адам бұл жерде былай, егер адам жетістік жолын қуып жүрсе, сосын жетістікке жете алмай құласа, немесе ақша жоғалтса, не тағы бірдеңе болса, ол демотивация болады. А егер жетістікті қумай, мына үдерістің өзін ұнатса,
Процесті өзі ұнатса адам, онда ол ешқашан еш бір жерде өждеме ұнта іздемейді. Өйткені мысалы айталық. Жұмыстың өзіне дейді өйткені? Иә, өйткені мен өзім бизнесменмін. Мен бизнесменмін, мен ең біріншіден ол қазір инвестормын. Инвестор болғаннан кейін мен бұл істейтін ісімді өте қатты жақсы көремін. Мен жетістіктерім болса да, болмаса да, мен бұл іспен айналыса беремін. Әрбір адам өзінің сүйетін ісімен айналса, ол ісінде оның жетістіктері болса да, болмаса да, ол құласа да аяғына қайтып тұрып, әрі қарай сол істі істей береді. Өйткені ол сол істің үдерісін жақсы көреді. Сол істің өзін жақсы көреді. Ол істің нәтижесін емес, өзін. Мысал айталық, мен көп жастарға мынандай мысал келтіремін де, мысал мен балмұздақ жегенді жақсы көремін. Балмұздақты жеп отырамын, бірақ ол балмұздақтың мынай қараңға түскенін жақсы көрмеймін, жегенін жақсы көремін. Сол үдерісін, оның нәтижесін емес, үдерісін. Оның келеді де, біреу келеді де, менен сол балмұздақты тартып алады. Ой, ананы жей алмадым ғой, қарныма түсіре алмадым ғой ол балмұздақты деп, мен ол балмұздақты жеуді тоқтатпаймын ғой. Мен барамын да, екіншісін сатып аламын да, тағы да жей бастаймын. Жерге түсіп қалады, тағы сатып аламын да, жей бастаймын. Мен балмұздақ жеуді тоқтатпаймын ғой. Өйткені сол балмұздақ жеу маған өзіме ұнайтын іс. Сол сияқты, егер адам бизнеспен айналысса, оның нәтижесі үлкен болуы мүмкін, кішкентай болуы мүмкін, мүлдем нәтиже болмауы да мүмкін. Егер оның көздеп отырған мақсаты, мұраты сол болса, бизнеспен айналысу, ол айналысы береді. Сондықтан оған күш қуат керек жоқ ешқандай. Өйткені бұл жақсы көретін. Бұның өзі мотивация. Өйткені жақсы көретін іс. Маған көп жастар бизнесмендердің сұрайтын сұрағы, аға, осы уәждемені қайдан алуға болады, ынтаны. Мен айтам, егер сіздер ынта іздеп бір спикерге барсаңыздар, не соны іздеп жүрсеңіздер, онда бірінші сендердің істеп отқандарыңның істерін өздеріңе ұнамайтын іс. Өйткені өзіне ұнайтын істі істеп жүрген адам ешқашан да сырттан уәждеме іздемейді. Уәждеменің бәрі іште. Іште жүрген нәрсе. Күштің бәрі іште. Сол уәждеме күшті беріп отырған сол ғой. Сондықтан егер мына Уоррен Баффет жақсы айтқан ғой, мен дейді, өзімнің жақсы көретін ісіммен айналысам дейді. Ол инвестициялау, ол менің жақсы көретін ісім дейді. Мен өмірімде бір күн жұмыс істеген емеспін дейді. Өйткені білесіз, оның жұмысқа барып, бізге сырттан қарасақ, ол жұмысқа барып жүр. Ал оған ол жұмыс емес. Мүлдем жұмыс емес. Жанрақат алады. Ол жанрақат. Сондықтан оған ешқандай уәждеме, ынта керек жоқ, ол автоматикалық түрде іште болып тұрған нәрсе. Сондықтан уәждеме іздемеңдер, өздерінің жақсы көретін істеріңді табыңдар. Яғни мотивация іздемейік, егер де біз өзіміздің жақсы көретін іспен айналыссақ, соның өзі жақсы. Енді осы жерде бір қызық сұрақ қойғым келіп отыр. Алдағы айлардың бірінде Алматыдағы A форум ұйымдастырған Рикста бір форум болды. Сол жерде сіздің бір жарым сағаттық выступлениеңіз болды. Сол жерде сіз айтып кеттіңіз. Мен өзім жақсы көретін кәсібіммен айналысқан уақытта пайданы аз таптым. А керісінше мен инвесторлық көзқараста маған ұнасын ұнамасын бір пайданы, бір өсуін көздеп, инвесторлық көзқараста қарап, мән берген, ақша салған кәсіптерім маған бір көп пайдалық білді дедіңіз. Иә, иә. Бұл жерде екі орындықты шатастырудан болды. Бизнесмен мен инвестор ол екі бөлек рөл, екі бөлек орындық. Соны адам шатастырмау керек. Бизнесменнің істейтін ісі ол өзінің бірақ нақты ісі және де өзінің жақсы көретін ісі. Ал инвестор ол істі, бизнесті жақсы көрмеу керек. Өйткені мына бизнесменді айтамын. Бизнесмен бір істі бастағанда ол бұл істі бастайды. Егер ол бұл істі жақсы көрмесе, ол бәсекелеске төтеп бере алмайды да, бір екі жылдан кейін банкрот болады. Егер ол бәсекелеске төтеп беріп, жаңағы бәсекелерге аяғына тұрып кетсе, онда ол бизнесмен сол істі жақсы көреді деген сөз.
Егер ол бизнесмен ол істі қатты жақсы көретін болса, оның барлық жаңағы шабыты, энергиясы, күш-қуаты сол бизнеске кетеді. Ол жаңағы бизнесті кәдімгі қызды жақсы көргендей болады да, ол бизнестің ешқандай кемістіктерін көрмейді, тек қана жақсы жағын ғана көріп отырады. Және ол бизнеске көп күшін салады, уақытын салады, күндіз-түні соны ойлайды. И және оның барлық назары, фокусы сол өзінің бизнесінде. Ал инвестор деген адам, ол сыртынан жігіттің әкешісі сияқты. Бақылаушы. Ол қыздың кемістігін бәрін көріп отырады. Сонда, мысалы, сіз бизнесмен болсаңыз, маған проект алып келесіз ғой, мынандай бизнес керемет, жақсы аға, мынандай тамаша, мен үйтіп отырмын, бүйтіп отырмын, мынау дизайны былай үйтіп жатырмын. Мен көріп отырмын, сен бизнесті жақсы көреді екенсің. Бірақ мен өзім жақсы көрмеуім керек. Мен жақсы көрмеген кезде мен ол бизнестің барлық кемістіктерін көріп отырамын. Сонда тәуекелді басқару үшін сырттағы адам бизнестің кемістіктерін көріп отыру керек. Сондықтан инвестор деген бизнесті жақсы көруге тыйым салынған. Инвестор адам ол біреудің махаббатынан ақша табатын адам. Мысалы, сіз өзіңіздің бизнесіңізді жақсы көресіз. А мен сіздің махаббатыңызды пайдалан ақша табам. Сізге инвестиция құям, сіздің махаббатыңыз арқылы мен ақша табам. Бірақ мен сізге айтып отырам, мына жерден байқа, мына жерде тәуекелді байқа, мына жерде мынандай қауіп бар, сөйтіп көмектесіп отырам. Сонда, ал егер бір адамның, бір тұлғаның ішінде инвестор мен бизнес қосылып отырса, онда арты дұрыс болмайды. Мен айтқан себебім сол ғой. Бизнеске кіріп кетіп, ақша салып жұмыс дегенде мен ақша жоғалтып отырдым. Бірақ кейін инвестор болып, бизнеске ешқандай көңілім шаппай, жай сыртынан қарап отырып инвестиция жасағанда, ондай инвестициядан ылғи ақша тауып отырдым. Суық ақылмен ойлайсың ғой. Иә, онда ақылмен ойлайсың, жүрекпен емес, ақылмен ойлайсың. Бизнесмен деген ол жүрекпен ойлайтын адам, өзінің бизнесін жақсы көрсе, сүйсе, ол ештеңеге қарамайды. Жақсы, тамаша. Әнші және тыңдаушы, жазушы және оқырман, журналист және көрермен, көшбасшы және команда, ол егіз ұғым. Өйткені біз көшбасшыны өзіңіз білесіз, бір командасыз мүлдем көз алдымызға елестемейді. Енді сол бір көшті бастап, ұлы істер істеп, ұлы компания көтеріп, немесе кіші компанияны жоғары деңгейде дамыту үшін кез келген көшбасшыға әрине команда керек. Енді мен команда деп отырмын, қызметкер деп отырған жоқпын. Бір әр адамның бір приближенный дейміз ғой, айналасындағы бір 5-6 ғана, 2-3 ғана бір маңызды командасы болады. Мүмкін акционерлер шығар бір компанияның. Осы өзіңізге команда таңдайтын кезде, өзіңізге серіктес таңдайтын кезде, бір үлкен жол жүріп өту үшін қай жағына көп мән беру керек? Профессионалық жағына ма, жоқ әлде личностьті жеке адами жағына ма? А жеке адами жағына қарағанмен адамгершілігі, ақ көңіл, керемет саған сенеді, бірақ жауапкершілігі жоқ адамдар болады. Профессионалдық жағы бір керемет болғанымен адамгершілігі жағынан бағанағындай бір ой арам, ниет арам, бір адамдар шығып атады. Осы бір қиын сұрақтың жауабы сіздің көзқарасыңыз. Сұрақтың ешқандай қиындығы жоқ. Бұл жерде көшбасшы мен команда емес. Көшбасшы деген ол мына халықты басқарып отыратын адам, алға апарып отыратын идея арқылы. Административтық әкімшілік не емес, ол кәдімгі идея арқылы қоғамды басқаратын, не бір топ адамдарды басқара алатын адам, көшбасшы деген. Көшбасшының келесі артына жүреді. Көшбасшы, яғни ол идейный генератор дейсіз. Иә, бұл жерде біз нақты бөлуіміз керек. Көшбасшы бір, бастық екі. Менеджмент бөлім. Екі түрлі адам. Бастық, кез келген мекеменің, кәсіпорынның бастығы ол көшбасшы болмауы мүмкін. Ол жай бюрократ болуы мүмкін, бірақ ол директор. А бірақ көшбасшы оның компаниясы болмауы да мүмкін. Ол идеяны қозғап, идеяны туындыратын адам.
Сондықтан көшбасшының артынан еретін команда емес. Көшбасшының артынан еретін фанаттар. Бірінші. Соғысын барып артында қоғам. Немесе бір топ. Сондықтан көшбасшы былай мына жерде. Мына жерде көшбасшы, фанаттар, топ, адамдар тобы. Мына жерде бастық, команда. Сосын тұтынушылар. Екі бөлек. Сондықтан егер біз көшбасшы туралы сөйлейтін болсақ, онда көшбасшы өзінің фанаттарын таңдамайды. Көшбасшының артына ерген фанаттар ол сол көшбасшының идеяларына нақты қатты сенген адамдар. Егер ол көшбасшыға көмекшілер керек болса, ол сол фанаттардың арасынан іріктеп ең белсенділерін таңдайды. Ол уақытта адамның адалдығына, жауапкершілігіне, мына компаниядағы қарағандай, командаға қарағандай көп мән берілмейді. Белсенділігіне қарайды. Ең бірінші белсенділігі. Өйткені бір идеяны атқарғанда, жүзеге асырғанда, ол идея, ол көшбасшының коммерциялық идея емес қой. Тек қана коммерциялық идеясы емес қой. Ол қоғамдық идея болуы мүмкін. Сондықтан мынау көптеген белсенділер ақшасыз жұмыс істейді. Мен мысалы көптеген қоғамдық шараларды жасап жүрмін қазір. Мен көмекшілерімнің бәрі ақшасыз, ақысыз жұмыс істейді. Ол еркін өзінің несімен істейді. Сіздің фанаттарыңыз? Олар менің фанаттарым. Бірақ фанат болғанда менің фанаттарым емес, менің идеяларымның фанаттары. Ал егер компанияға келетін болсақ, ол жерде бастық, сосын команда, сосын тұтынушылар. Бастық өзінің тұлғасында, бойында көшбасшылық қасиеттері болса, ол керемет. Әрине, өйткені менің өзімнің сенімім команданы әкімшілік күшпен басқармау керек, команданы идеялармен басқару керек. Сенім арқылы басқару керек. Сондықтан мен өзімнің бұл жаққа көзқарасым, ол әр компанияның басшысы, ол бір кішкентай көшбасшы сол команданы идеямен басқару керек. Ол кезде команданы таңдағанда әрине мен үш нәрсеге қараймын. Ол бірінші адалдық. Адалдықтың ішінде үш қасиет мен өзіме таңдайтыным, ұнайтыным. Ол қарапайымдылық, ол екінші жауапкершілік, үшінші ол шындық. Осы үш ақ нәрсеге қарай. Осы жерде қазір екінші ораламыз. Жауапкершілікті ашып кетіңізші. Жауапкершілік деген ол адамның өзінің істеген ісіне, істеген сөзіне жауап беру, мойнына алу. Яғни мен міне мына істі істеймін деп алдыма, чтобы не было, орындауы. Егер мынаны орындап деп айттым ба? Орында. Ол сөзге жауап беріш. Орында. Орындай алмайды. Орындадың ба? Жоқ. Ал енді уәде бердің ба? Орында. Орындадың ба? Оның нәтижесіне жауапты бол. Өйткені нәтижесі әртүрлі болуы мүмкін. Сондықтан жауапкершілікке мынандай мына сөзден басталады, аяғына дейін жететін нәрсе. Бірінші сөзіңді айтасың. Сөзіңді айтқаннан кейін ісіңді істейсің. Сөзіңе жауаптысың, ісіңе жауаптысың, нәтижесіне жауаптысың. Яғни мен талпындым, болған осы деп қарап отырмын дейсің. Өйткені мен былай да айтуға болмайды. Мен істедім, қолымнан келген істедім, енді мынандай болып қалды деген. Қайдан енді деген сияқты. Ол деген жауапкершілік емес. Өйткені мен мысалы жауапкершілігі бар адамды сұрағанда, мен жауапкершілік деген ол не, былай егер түп тамырына қарайтын болсақ, ол адамның мынандай, мен саған мынандай нәтиже әкеп беремін деген кепілі. Маған жай жауапкершілік керек емес. Мысалы сен айтасың, нәтижеге жауапкершілік. Мен мынандай істеймін, осындай істей аламын деп, маған сенің сөзің керек емес, сенің ісіңді керек емес, маған нәтиже керек. Алып келетін нәтиже. Алып келеді. Ертең сен айтасың, мен ісімді істедім. Мен мысалы сен айтасың, мен сөзімді бердім, мен орындадым, істедім. Бірақ нәтижеге жете алмадым. Маған сенің айтқаның бес тиын, істегенің бес тиын. Нәтиже жоқ, жауапкершілік жоқ. Керемет. Сондықтан жауапкершілік деген ол адамның нәтижеге беретін кепілі. Яғни қалай істедің, ұйықтадың ба, ұйықтамадың ба, қызық емес,
ертең сен нәтижеге... сен маған айтсаң мысалы Марлан аға бір мынаның бір 10 данасын сатам деп ол сөзің уәдең сосын барасында әрекет жасасаң ісім иә келесінде қайта-қайта алдымнан өтіп мынаны бүйтіп бір телефонға жауап беріп сатып жатқанын көрсетесің маған сол айнала жүгіріп жанталасып бірдеңе әйтеуір жұмысты қимылды көрсетіп отырасың сосын келесінде маған айтасың Марлан аға үшеуін ғана саттым дейсің маған сен сөзің бештейін, сен мына күнде күн бойы жүгіріп жүрген қимылың бештейін. А бірақ екінші адам келеді, Марлан аға, мына 10 сатып берем дейсің. Жоқ, жоғалып кетті. Ұйықтап жатыр. Сосын сен шақырасың кешке, қайда? Уәде бердің ғой. Сен жұмысың қайда? Сөзің қайда? Аға, ақшасы мен 10 саттым. Болды. Нәтиже болды. Нәтиже бар. Оның сен жұмыс істедің бе? Не мен оған қарамаймын да. Өйткені сол жауапкершіліктің несі сонда. Ең түбінде ол жаңағы нақты нәтижеге жауап беру. Яғни не стоит быть продуктивным, а не стоит быть деятельным, а быть продуктивным, да? Ол жауапкершілікке келгенде. Жауапкершілікке келгенде адам айтқан сөзіне, істеген ісіне болған нәтижесіне жауапты беру керек. Бірақ осы үшеуінің ішінде нәтиже ең маңызды. Егер нәтиже жаңа айтылғандай болса, онда ана адамды мақтауға болады. Ой, молодец, айтқан сөзіңде тұрдың, мына күнде мына көрдім ғой, сен істеп жатқан оңайға түскен жоқ, рахмет деп айтуға болады. Керемет аға. Енді командалардың кезде үш қасиетіне мән берейік. Бірінші адалдық, екінші? Бірінші адалдық. Адалдық үш тармақтан тұрады дедім. Екінші ол адамның ақылы. Ақылына қараймын, адамның ақылы ол өзі үш тармақтан тұрады. Мен үш қасиетіне қараймын. Ол бірінші адамның қалай здравый смысл. Қазақшасы ақылдылығы ма, жоқ дұрыс ойлауы ма. Енді былай ақылдылығы ғой. Парасат десек. Парасаттылығы ма, иә сол. Здравый смысл. Здравый смысл. Парасаттылығы дұрыс шығар, иә. Ол бір мен қарайды. Екінші, ол кез келген жерде жаңа идея табу қабілеті. Орысшасы сообразительность дейді. Сондай тез шешім таба алатын қасиет та. Находчивость деуге болады. Иә, сонда тапқырлық деуге де болады. Тапқырлық деуге де болады. Иә. Ол екінші нәрсе. Үшінші ол адамның логикасы. Логика. Өйткені адам көп адамдарда көп адамдардың басында мына ойлау қабілеттерінде логика жетіспейді. Егер адамның басында логика болмаса, ол көптеген нәрсені көптеген проблемалардың түп тамырына жете алмайды. Көптеген нәрселерді нені үдерістерді құрастыра алмайды. Сондықтан ішкі логика болу керек. Үш нәрсе. Үшінші қасиет, мен қарайтын қасиетім, ол адамның энергиясы, қуаты. Ол қуат тағы да үш тармақтан тұрады. Ол адамның дене қуаты. Физикалық жағдайы, оның дене қуаты. Істей алмай ма? Екінші ол адамның эмоционалдық қуаты. Өйткені мына қоғамда харизма емес, эмоционалдық қуаты деген мысалы мына көп адамдармен жұмыс істегенде адам мына қоғам адамнан қуатты сорып алады. Yeah. Әсіресе адамдардың проблемаларымен жұмыс істегенде адамның шаршап қалады да эмоционалдық қуаты кетіп қалады. Сондай нелерге төзімді болу үшін адамның өзінің іштегі эмоционалдық қауқары, энергиясы көп болу керек. Яғни стресске төзімділік осы эмоционалдық қуатқа іште кіріп келеді. Иә, стресске төзімділік сондай. Үшінші ол адамның мотивациясы. Мотивациясы деген ол ішкі талпынысы, ынтасы. Осы үш қуатқа қараймын мен. Дене қуаты, эмоциялық қуаты және ынтасы, мотивациясы, уәждемесі. Ол не, мына уәждеме қайдан болады? Мотивациясы ол адамның талпынысына мен қараймын. Талпынысына қараймын. Оның қандай өзіне қоятын мақсатына қараймын. Өз-өзіне қалай қарайтынына қараймын. Өйткені алысқа талпынған адам ешқашан да
өзінің қазіргі жағдайына қанағат, толықтай қанағат болмайды. Ылғи шауып жүреді дейсіз. Ылғи бірдеңені өзгерткісі келіп отырады. Ылғи бірдеңені жақсартқысы келіп отырады. Сонда, иә. Өзі Стив Джобс айтып кетті ғой, аш жүріңдер деп. Сол сияқты ғой. Яғни, команда таңдайтын кезде сол мен адамның сол бірінші адалдығы. Иә, адалдығы. Екіншісі ол адамның ақылы, үшіншісі адамның энергиясы. Бұл жерде қараңыз, егер адамның энергиясы мен қуаты мен ақылы көп болса, бірақ адалдығы болмаса, бұл ең сізге түскен ең үлкен қауіп. Өйткені ондай адам ұрлайды, алдайды, сен оны ұстай алмайсың да, өйткені ол ақылды. Көп ұрлайды, өйткені ол энергиясы көп адам. Сондықтан бұл егер адам ақылды мен және энергиясы қуаты көп болса, онда сізде сіздің бизнесіңізге өте үлкен қауіп төнді деуге болады. Ал егер адам ақылды болса, ақылды адал, бірақ ақылды адал, ақылды бірақ энергиясы жоқ болса, ондай адам сізге қауіп әкелмейді, бірақ көп пайда да әкелмейді. Өйткені жүре береді, бірақ әйтеуір зияны жоқ. Кішкентай пайдасы бар. Кем дегенде ақылын аласың ондай адамды. Ал егер адам адал болып, энергиясы көп болса, бірақ ақылы болмаса, ондай адам көп қауіп та әкелмейді, бірақ көп пайда да әкелмейді. Ол жай әшейін жүрген адам. Жай жүгіріп, шауып жүрген адам, жақсы адам. Ондай адамды жақсы адам. Жүре берсін, жақсы адам ғой деп. Сол сияқты адамдар. Сондықтан мен үш қасиетіне қараймын. Адалдығына, ақылына, энергиясына. Бана, енді 3-тің астында 9-ды айтып кетсек, ақылды, адамгершілігі жоғары, оның үшіншісі, яғни жауапкершілігі. Шындық. Қарапайымдылық. Екінші? Екінші ол ақылдылық. Ақылдылығы, оның ішінде бағын біз сабыразитіміз. Тапқырлық. Тапқырлық. Парасаттық. Парасаттылығы. Логика. Логикасы. Осы үшін әрсі. Күші, энергиясы. Иә. Оның дене күші, эмоционалдық күші. Ынтасы. Ынтасы, яғни мотивациясы. Мотивациясы. Тамашаға керемет. Енді кәсіп болғаннан кейін көп көшбасшылар десек те болады, көп бастықтар десек те болады, көп талапкерлер десек болады, көбі сынып кететін кезеңдер болады. Қиындық кезеңдерінде. Мысалы қаншама жігіттер жүр, менің басымда қарызым бар деп жүнжіп, бар болған миллион теңге қарыз бар дегендей, көп кәсіпкерлер жүр, бүгін ашып бағанағы ресторанның салған ақшасы бір 50 миллион теңге. Ертесі жауып тастап жатыр. Ал сіздің өмірбаяныңызға қарасақ, енді ел біледі, біраз қиындықтарды өткердіңіз өзіңіздің басыңызға, үлкен-үлкен. Сынып кетпеуіңізге қандай күш көмектесті? Ал бүгінде қиналып жүрген кәсіпкерлерге, сіздей болмаса да бастарында түрлі-түрлі қиындықтары бар, үлкен тәуекелдері бар кәсіпкерлерге беретін кеңесіңіз? Ол қайталап өтейін, сынып кетпеудің ең бірінші шарты ол өзінің істеген ісіңді жақсы көру. Бірінші, сынып кетпеу үшін жақсы көру. Ол жақсы көру, ол бірінші шарт және соңғы шарт. Біреу, сынып кетпеу үшін жақсы көру. Өзі бірақ шарт. Сынып кетсе, яғни ол өзі істеп жүрген ісімен жақсы көрмейді. Жақсы көрмейді ісімен айналып. Мысалы, айталық былай, басқаша айтуға да болады. Адам өзінің істеген ісін соншалықты жақсы көру керек. Ол оған, біреу оған мына істеген іс үшін сен біз саған емес, сен төлейсің десе де, ол әрі қарай бұл істі жалғастыратын болу керек. Сонда ол адам шынайы ол істі жақсы көреді деген сөз. Мысалы, айталық, мен саяхаттауды жақсы көремін. Қанша қиындық болса да бір тоқтатқан емеспін. Бірақ мен одан ақша таппаймын, мен қайта өзім ақша салып отырмын сол саяхаттану үшін. Мен өзім ақша, өзім спонсор боламын, өзім қанша шығынға шығам, түсем. Бірақ саяхаттауды тоқтамаймын. Мына инвестициялауды. Маған ешкім ақша төлемесе де, мен оны әрі қарай жалғастыра беремін. Сізге ұнайды? Өйткені өзіме ұнайтын нәрсе. Өйткені бұл тиімділіктің бір керемет жол. Мен жалпы тиімділік ережелерін көп оқып, өзім көп ойланған нәрсем, өз жақсы көремін тиімділікті. Бар жерде істеген ісімнің бәрі тиімді болу керек, соны қатты жақсы көремін. Инвестиция деген ол сол тиімділікті жүзеге асыратын жолының бірі. Сондықтан маған мысалы инвестиция үшін ешқандай қаражат төлемесе де, мен бәрібір бұл жұмысты жүргізе беремін.
маған ол бәрібір, ол ақша төленіп отыр ма, төлемей отыр ма, бұл салаларда менің сынуым мүмкін емес. Ал егер маған қазір айтсаңыз, мына аға мынандай бір завод бар, құрылыс материалдарын шығаратын, соны басқарыңызшы десең, мысалы, мен әрине сенен көп ақша сұраймын. Төлейсің жалақымды, не бонустарымды, не долямды. Бірақ бір қиындық түсіп кетсе, мен шаршап кетемін де, мен айтамын, қойшы, мен шаршадым, сындым деймін. Болды. Қолым түсіре саламын. Өйткені мен істеп жатқан ісім жақсы көретін іс емес. Сондықтан әрине ондай жағдайда мен сынамын. Мен өзім мысалы жақсы көрмейтін салаларда жұмыс істегенде мен сынып кететін едім. Мысалы, кезінде мен шопан болып 2 жыл жұмыс істедім, сынып қалдым ғой. Неге? Өйткені 2 жыл қашанғы, бір ешқандай перспектива жоқ, келешегі жоқ жұмыс. Өзімнің жақсы көрмейтін жұмысым, сондықтан мен доғардым ол жұмысты. Тамаша. Енді аға, соңғы сұрағымды қояйын. Бұйырса, сізбен әлі көп интервью болатын сияқты. Қазір интервьюдің соңында келісерміз. Енді айтып отырмыз ғой бағана. Бизнес деп отырмыз, өмір деп отырмыз, жеңіс, табыс, ұмтылу, ұлы жоба. Оның барлығы өте үлкен уақытты талап етеді. Және адам бір істі жақсы көрген кезде ұлы көшбасшы. Ол дүниеде не бар, бәрін ұмытып кетеді. Басымен, жүрегімен, тәнімен 24 сағат 7 күн соған кіріп кетеді. Бұндай жағдайда екінші дүние бар ғой бізде, отбасы. Әрине түсінікті, солардың болашағы үшін істейміз ғой, не істесек те. Жарымызбен жалпы баланы ұстау, отбасы бөлетінде енді ол кісілерінде хақысы бар ғой. Уақыт бөлу керек біз. Мына жақта кәсіп тұр. Осы балансты қалай ұстауға болады өзі? Яғни мына жақты артта қалдырмай, қалай екі жақты алға жүруге болады? Бұл жерде мен түсіндіңіз басты, иә? Бұл жерде қоғамда бір үлкен мынандай логикалық қате бар. Мен айтып жүретін, барлық жерде жүрген жерде айтып жүретін бір ақылым, мен жастарға айтамын. Ең біріншісі, сендер кез келген әрекет жасар алдында бірінші ең маңызды сұраққа жауап берулерің керек. Бірінші сұрақ былай айтуға болады. Сен жетістікке ұмтыласың ба, жоқ бақытқа ұмтыласың ба? Бұл екі әртүрлі үдеріс, мүлдем бөлек үдеріс. Екі жол. Жетістікке ұмтылған адам оған әрдайым қаражат жетпейді, уақыт жетпейді, өмір аш, ресурстар жетпейді, тағы бірдеңе, әрдайым бірдеңе жетпей жатады. Бірдеңе жетпей жатады. Сосын ондай адамның қасиеті, ол ондай адам әрдайым келешекте өмір сүреді. Ертең міне мынаны істеп аламын, сосын үй сатып аламын, мынаны істеп аламын, сосын машина аламын, мынаны еткеннен кейін мен керемет боламын, атақты боламын. Мынаны бәрі ертең. Онда ондай адамның қалтасында тиын ақша жоқ, ондай адамның мойнында толған қарыз. Өйткені ол міне мынаны келешек үшін, мынау коммунистер сияқты, коммунизм қуған адам сияқты ол, ондай адам. Ондай адам ешқашан бақытты бола алмайды, өйткені жетістік дегеніміз ол мынау аң сияқты, үйрек сияқты, ол әрдайым өзгеріп отырған құбылмалы нысана. Біріншілікті беру қиын еді. Оған тегізу қиын. Мысалы, адам өскен сайын адамның нысанасы өзгереді, анау несі, мақсаты өзгереді, өзгеріп отырады. Сондықтан көп адамдар жетістікке жеткенде, ондай адамдар ертеңді өмір сүріп үйренген, мына жетістікке қуанбайды, қанағаттанбайды, қуанбайды, келесі жетістік мақсат қылады да, қайтадан ертеңді қуып отырады. Бірақ мен мынандай өзімнің өмірден шығарған ережем бар. Неғұрлым сенің бірдеңеге ұмтылған ниетің көп болса, соғұрлым сенің оған жетуге мүмкіндігің төмен болады. Ол өзі мына дүниенің заңы. Алла да айтады ғой, егер мен құлым дейді, алтын, атақ, билікке ұмтылса, бұл үш нәрсе мен құлымнан қашып жүреді дейді. Егер мен құлым ол дүниенің жақсылықтарын көздесе дейді, онда мына үшеуі артынан итше жүгіріп жүреді дейді. Сондықтан егер сіз мына жетістікке ұмтылсаңыз, жетістік сізден қашып отырады. Ылғи сізге кедергі болып отырады, бірдеңе кедергі болып отырады, барлық дүние сізге қарсы болып отырады. Ал егер мына жетістікке қусаңыз, сізге уақыт жетпейді. Сіздің мына уақыт басқару тәсіліңіз мынандай болады. Неғұрлым бір уақыт мезгілдің ішіне көбірек істі істеп тастау, тығып тастау.
Сондықтан сіз стресс жолында боласыз. Ылғи стресс, стресс. Ал бақыт жолын қуған адам жетістікке жету үшін жүгіру керек, бақытқа жету үшін тоқтау керек. Екі мүлдем бөлек жол. Анжақта жүгіру керек, мына жерде тоқтау керек. Бақытқа ұмтылған адам тоқтау керек, ұйықтап демін алу керек. Сосын бақытқа ұмтылған адам оған ресурс жеткілікті, ақша жеткілікті, қазіргі денсаулық жеткілікті, бәрі жеткілікті. Ештеңе қуып керек жоқ. Оның уақыт басқару тәсілі мүлдем бөлек. Мысалы, мен қалай уақытты басқарамын? Менің барлық уақыт басқару құралдарының басты мақсаты маған неғұрлым көп бос уақыт тауып беру. Ондай мақсатқа жету үшін мен не істеймін? Нақты керексіз жұмыстарды істемеймін. Маңызды емес жұмыстарды істемеймін. Жартылай маңызды жұмыстарды біреуге тапсырамын, басқа адамға тапсырамын. Ең маңызды жұмыстарды ғана істеймін. Өзіңіз қарасыз. Иә, өйткені мына мен құралдарымның басты мақсаты маған көбірек, неғұрлым көп бос уақыт тауып беру. Сондықтан мен тек қана маңызды жұмыстармен айналысам. Бір. Екіншіден, мен мына маңыздар кайдзен ғылымы бар. Япондардың философиясы ғылымы, тиімділік ғылымы. Ол жерде былай айтылады. Маңызды жұмыстар олар срочный, қалай, асығыс болмайды. Ал асығыс жұмыстар ешқашан да маңызды болмайды. Сондықтан менің мына уақыт басқару құралдарым ол тек қана маңызды жұмыстарды істеуге итермелейді мені. Сондықтан көбірек уақыт босатады. Сонда бақыт жолын қуған адам тоқтау керек. Бір, екіншіден андай уақыт басқару құралдарын қолданғанда оның уақыты көп болады. Семьясына, отбасына, жанұясына, балаларына, достарына, туыс-туғандарына. Содан ол адам бақыт, өз-өзін бақытты сезінеді. Ол адам өзінің бар нәрсесіне қанағат. Ол адам өзінің бар білімін жақсы қолдана алады. Сонда маған көп жігіттер айтады, аға, жарайды, бақыт жолын қудық. Бізге семья асырау керек қой, бізге бәрі жетістік жасау керек қой дейді. Қалай сонда, біз жетістік қумай, бақытты болып, өзіміз бақытты болып жүрсек, әйеліміз, балаларымыз ақша талап етеді, оқуды төлеу керек, анау. Мен айтам, бұл жерде бір мынандай құпия сиқыр бар. Мына немістердің ғалымдарының зерттеуі бойынша бақытты адамның тиімділігі 50% жоғары. Бақытты адамның үйрену жаңа нәрселерді, жаңа тәсілдерді үйрену мүмкіндігі 25% жоғары. Бақытты адамның назары 30% артық. Оны мысалы сіздер мына қарапайым ресторандарда көре аласыздар, мейрамханаларда. Егер мына официант бақытты болып жүрсе, бетінен көріп тұрасыңдар, ондай адамнан көбірек бірдеңе сатып алғың келеді. Сонда бақытты адамдар көп тиімді жай адамдарға қарағанда. Сонда егер сіз бақыт жолын қусаңыз, сіз жетістікке екі есе тез жетесіз. Жақсы, осы жерде бір керісінше сұрақ қойғым келіп отыр да. Дұрыс, енді ол ой біздің қанағатшыл болу жалпы. Өйткені бақытта жетістік эмоция ғой. Екеуі де біз адам қай кезде өзін бақытты сезінеді, яғни бойындағы эндорфин гормондары гормоны счастья дейміз ғой, көтерілген уақытта өзін бақыт сезінеді. Ол жайда да мен жазғаным бар еді бағанағы. Адамдар көп ақша артынан шуаған, бақыт іздеу миллиондардан, миллиардтардан қателік, нағыз бақыт негізінде қанағатты тұралар деп. Бірақ деген екінші жақты қояйық та. Мысалға Стив Джобс алайық. Бағанағы сіз айттыңыз, өмірі голодный аш болу керек деп. Асанай әшім атам айтты, актер адам дейді, ұлы актер адам өмір аш болу керек дейді. Олай қарасақ, бүгіндегі Дональд Трамптың биографиясын қарайық, немесе Ричард Брэнсонды қарайық, немесе Олег Тимковты қарайық, немесе кезіндегі, бүгінгі емес, кезіндегі баяғы Марлон ағамызды қарайық. Сіздер өздеріңіз бақыттың жолымен, сол жетістіктің жолымен жүрдіңіздер ғой? Жоқ, бұл жерде мынандай не бар? Процестің кайф. Жоқ, бақыт деген әр адамның бақыты бөлек. Мына Стив Джобс өзінің жұмысымен айналысқанда ол бақытты, өз-өзін бақытты сезінді. Сондықтан ол тиімді болды, үлкен ұлы дәрежеге жетті. Бірақ оның бақытының ішінде семьяның бақыты кірген жоқ.
оның семьясымен бычыт болды. Өзі несімен, баласымен, әйелімен дұрыс тұра алмады ғой. Өйткені ол өзінің бақыт деген түсінігінде семья болған жоқ. Отбасы не ғана болды? Оның бақытты сезінуі тек қана жұмыс болды. Жұмысқа беріліп кеткен сол жұмыс, оның бақыты да, семьясы да, бәрі де сол жұмыс. Сондықтан ол сондай деңгейге, сондай жетістіктерге жетті. Бақыт деген ол барлық адамға бірдей нәрсе емес қой. Мысалы, біреу айтады, маған мен бақытты сезіну үшін маған ақша керек емес, маған балаларымның денсаулығы, олардың жетістіктері, бәрі мен өз өмірімді өзімнің жанұяма, отбасыма неткен адам, көздеген адам. Мен бақытты сезіну үшін өзімді. Мен балаларымның қауіпсіздігі, олардың ақшасының жеткіліктігі сол жетеді. Мысалы, ол айтады маған, мысалы, айына 10 000 доллар тауып отырсам, не 5 000 доллар, балаларымды оқытуыма бәріне болды, қалған уақытының бәрін мен өзім балаларыма, отбасыма жұмсаймын. Сонда мен бақытты сезінемін. Анда-санда тауға барып келемін. Болды, соның бақыты сонда, бітті. Ал енді сіздің айтып отқан жағдайыңыз, ол сыртынан қарағанда жаңағы айтып өткен адамдар, жетістікке ұмтылған адамдар сияқты болып көрінеді. Бірақ шынын айтса, ол адамдар сол істі істей отырып, өз өздерін бақытты сезінді. Олар бақытқа ұмтылды, бақыт арқылы жетістікке жетті. Бірақ олардың бақыты өзгеше. Жұмыс олардың бақыты. Жетістікке жету бақыты. Әйел олардың жұмысы. Әйел де, бала да олардың жұмысы, бәрін жауып тастаған. Сондықтан ол ұлы жетістікке жеткен адамдардың бәрі бақыт жолын қуған адамдар. Бірақ олардың бақыты өзгеше. Басқа, аз сіз қайсысын жатасыз саған? Мен бұрын былай қарайтын, мен өмір бақи бизнесімен болғым келген. Бизнес жасағанда, енді кез келген ойын сияқты оның шоты бар ғой. Мысалы, футболда гол арқылы, басқа жерде көкпарды неге тастау арқылы, қазанға тастау арқылы. Ал енді мынау бизнесте шотын ақшалай есептейсің ғой. Сондықтан мен мақсатым, көздеген мақсатым ол уақытта. Ол ақша емес, бизнесті жақсы ірі үлкен ұлы бизнес жасау болатын. Ал енді ол мына шотқа қарап отырмын, үлкен жетістікке жеттім бе, жетпедім бе, сол сияқты. Бірақ менің бақытым ол жұмыс болатын. Мен сол жұмысқа беріліп істейтінмін, бәрі сонымен айналысатын. Мына кризистен өткеннен кейін мен өзімнің бақытымды басқаша көзқарасымды ауыстырдым да мен түсіндім. Ақша табу ол ешқашан бақыт алып келмейді. Нақты, шынайы, үлкен бақыт алып келмейді. Ол өйткені тек қана бір жаққа ұмтылған нәрсе. Оның ішінде семья жоқ, отбас жоқ, достармен араласа алмайсың, уақытың болмайды, көп дүние жүзін аралап жүре алмайсың. Сондықтан мен оны өзгерттім да, мен қазіргі бақыт деген түсінігім басқаша. Мен өз-өзіме миссиямды өзгерттім. Мысалы, менің миссия деген ол адамның мен бұл дүниеге не үшін келген сұраққа жауап қой. Менің миссиям бақытты қоғам мен қоршаған ортаға пайда әкелу арқылы бақытты өмір сүру. Яғни, аға, мүмкін мынадай сұрақ сізге де. Адам бірден, сіз ол түсінікке қазір келдіңіз. Бір жолдар өткеріп, өрік жеміс беру үшін бірінші гүлдеу керек қой. Ол гүлдемей жеміс бере алмайды ғой. Мүмкін сондай түсінікке келу үшін сізге сол жолда керек болған шығар. Ал сіздің қазіргі жауабыңызды қарап отырсам, кәдімгі Маслоудың несі сияқты ғой, пирамидасы сияқты ғой. Жоқ, сіздің келтірген мысалыңыз дұрыс емес. Сіздің айтқан мысалыңыз ол логикалық себеп-салдар логикасы. А бұл жерде себеп-салдар емес, бұл жерде екі түрлі жол. Біреуі қысқа жол, біреуі ұзын жол. Біреуі ұзын жол, шоқалағы көп жол. Ол жетістікті қуу жолы. Сазы бар, өзені бар, өтпейтін шоқалағы бар, оның ішіне апатқа да түсуге болады. А біреуі тіке жол, ол бақыт жолы. Бақыт жолы арқылы сен түбінде мына нәтижеге тез, жылдам, қауіпсіз түрде жете аласың. Екі жол. Бұл екі жол параллельді түрде сүреді.
оның ешқандай логикасы жоқ, бірінен соң бірі де болатын нәрсе емес. Ол бірден сен тұрасың, мына не бақыт жолын қуасың, не мына жолмен кетесің. Егер бақыт жолын қусаң, мысалы айталық, сен көздеген мақсатың айталық жақсы үй салу өзіңе. Соған қаражат табу. Көп адам не істейді? Бірден істей бастайды, бір бизнес. Бір досы айтады, мынандай бизнес істейік, мына пайдасы бар екен деп. Соны істей бастайды. А біреулер айтады, жоқ, мен өзімнің сүйетін жұмысымды ғана істеймін дейді. Сонда сыртынан қараса, мынау тез ақша табудың жолына тұрған адам тез үй салатын сияқты. А мынау ұзақ жол таңдаған сияқты. Бірақ түбінде мынау келеді де кризиске ұрылады, сынады, қарыз алады мойнына, қарыздан құтыла алмайды, сосын оның арманы үй салу емес, қарыздан құтылу болады. А мына адам, кішігірім бастайды, мысалы бәтеңке тігу. Бірақ сүйіктісі. Бірақ өзінің сүйетін нәрсесі. Күнде бақытты. Күнде бақытты. Бүгін бір бәтеңке сатты, ертең 10, сосын 100, сосын 1000, ол өйткені өз ісін сүйетін адамның тауарына сұраныс жоғары. Мынау бәсекелестік деген не, мысалы айтайын мен. Бәсекелестіктің несі ол бизнесмендердің арасындағы болып жатқан мынау қоғам алдында қай бизнесмен өзінің ісін көбірек жақсы көреді деген сайыс қой. Бәсеке деген сол. Бәсеке деген сол. Өйткені егер сіз өз ісіңізді жақсы көрсеңіз, сіз күнде бір сағат болса да артық жұмсайсыз жұмысыңызға. Одан да көп. 100 килокалорий болса да көп энергия жұмсайсыз. Бір сағат болса да артық назарыңызды саласыз. Көбірек күш-қуатыңызды саласыз. Және арзанырақ бағаға сатып, бірақ осы іспен айналыссам ба деген сол арзанырақ бағаға келісесіз. Сонда түбіне де сіз бәсекелестікте жеңесіз. Үлкені тауарыңыз бақыттысыз. Және бақыттысыз. Тауарыңыз өтіп жатыр. Бәсекелестік жоқ. Үлкені сізден артық бұл тауарды істеп жатқан адам жоқ. Үлкені сіздің істеп жатқан ісіңіз өз жақсы көретін. Міне, сіз тез мақсатқа жетесіз. Үй салу ма мақсатыңыз? Сол үй салу мақсатыңызда сіз тезірек жетесіз. Жақсы, енді аға, сіздің ойыңызды қорытып кетсем, сіз дұрыс бұрыстығын айтып кетсеңіз. Яғни, от жұмыста және отбасында арасын баланс сақтап жүру үшін екеуін бөліп қарамай бірдей жақсы көру керек. Екінші, өмір бойы бақытты болғыңыз келетін болса, онда адам ақша үшін емес, яғни процесс үшін өзі жақсы көретін іспен айналысу керек. Сол кезде ғана бір шетінен ол адамда бақыт та болады, ол адамда жеңіс те болады, ол адамда семьясын жақсы көретін болса бағана бөліп қарамай. Бақытты адамның бұл жерде мынандай ақиқат бар да, жетістікке жеткен адам ол әрдайым бақытты болмайды. А бақытқа жеткен адам әрдайым жетістікке жеткен адам. Өйткені бақытқа жету үшін бір ақ жол бар, адам өзінің сүйіктісімен айналысу керек. Иә. Ол автоматикалық түрде бір мен қанша бақытты адамдарды кездестірдім, біреуді мен неудачник деп айтқан емес қой. Өз өзін мен неудачникпін, өмірде түк бітіре алмадым деген сөзді көтерген емес қой. Ал мына жетістікке жеткен адамдардың көбісін мен білемін. Олар өз өзін бақыттымын деп айта алмайды. Өйткені олар жұмысқа емес, жұмыстың нәтижесіне ғашық болды дейсің. Олар жұмыс нәтижесіне ғашық болып кетті де, сол үшін өзінің отбасын ұмытып кетті, достарын ұмытып кетті, туысқандарын ұмытып кетті. Кейбіреулері сол жетістікке жету үшін өзінің моральдық принциптерін бұзды, пара берді, ұрлады. Моральдық принцип, сосын жетістікке жеткенде ол сол жетістіктің бағасын біледі ғой. Сондықтан ол жетістік оған дәм бермейді, өйткені бағасын біледі. Жақсы, тамаша аға. Аға, уақыт бөлінген уақытыңызға тағы да көп рахмет. Бір керемет интервью болды деп ойлаймын. Ардақты ағайын, міне біз көшбасшылық құпиясы бағдарламасының ішіндегі ең бір сөлдісі, ең бір мағыналы сұхбат болған сияқты. Алла қаласа, Марғұлан ағамызбен алдағы уақытта да біраз интервьюларды көресіздер деп ойлаймын. Іске сәт. Қазақ елі бақытты болсын ағайын. Көп рахмет аға.